Түркістан облысы Сайрам ауданы Анвар Исмаилов атындағы колледжінің фельдшер 172 тобының 4-ші курс студенттерінен 9 мамыр Ұлы Женіс күні мерекесіне арналған құттықтауларымызды қабыл алыңыздар. Ұлы ардагерлеріміз бен ер жігіттеріміз, сіздерді 9 мамыр Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймыз. Сіздерге қажымас қайрат, зор денсаулық, отбасыларыңызға жылулық тілейміз. Елімізде әрқашан тыныштық пен бейбіт күн көк аспанымыздан шуағын шашып тұра берсін. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Ер азаматтардың орны қашанды бөлек. Сондықтан халқымыз жердің қорғаны, елдің тұтқасы деп ерекше сақтаған арыстандай келбеті, жолбар жүректі, қырандай қырағы, намысты ер мінезді азаматтарымызға жігерлеріңіз мұқалмасын. Асқақ шыңдарды бағындырып, қонар тұғырларыңыз биіктей берсін. Түркістан облысы Сайрам ауданы Әнвар Исмаев атында кәсіп колледждің медицина мамандығы 4-ші курс фельдшер тобы студенті сіздерді Ұлы Женіс күнімен құттықтаймын. Ұзақ ғұмыр, қажымас қайрат, мол бақыт, зор денсаулық тілеймін. Отан үшін барымызды береміз. Отан үшін жанымызды береміз. Отандың да, ананың да алдындағы осы өмірдің парызын өтеп кетеміз. Ұлы Женіс күнімен құттықтаймын. Я Шпаковский Влад. Учусь на фельдшера. Хочу поздравить с Днем Великой Победы. Этот день всегда будет напоминать нам о том, что наш народ смог объединиться перед лицом беспощадного врага, выстоять в нелегкой борьбе и избавить мир от фашизма. Желаю всем ветеранам и свидетелям тех долгих лет жизни здоровья и счастья, а их детям и внукам гордости за свою семью, за свой народ и удачи во всех светлых начинаниях. Ер азаматтар, Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер. Мен фельдшер 172 топ студенті, сіздерді келе жатқан 9-шы мамыр Ұлы Отан соғысы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің отбасыңыздарға әрдайым бақыт, мол денсаулық тілеп қаламын. Еліміз тыныш болсын, өміріміз тыныш болсын. Әр дайым, әр қашанда тыныштық пен денсаулық және бақыт болсын барлығымызда. Мен Құжов Артем фельдшерде оқып жатырмын. Женіс күнімен құттықтағым келді. Бүгінге атаулы күн ардагерлерді, отан қорғаушыларды. Ұлы Женіспен құттықтаймыз. Өшпес ерліктеріңді бас иеміз. Сіздерге деген алғысымыз бен құрметтейміз шексіз. Кетпес олар естен мәңгі, кектері түр кеудемізде, ерлік таңы, женіс таңы жарқыратып келді біз. Ұлы Отан соғыс ардагерлерімен, ерлік пен батылдықтың өлшеусіз үлгісіне айналып кеткен отандастарымыздың алдында тағзым ететін күн. Уақыттар өзгеріп жатыр, ұрпақтар да өзгеріп жатыр, бірақ отанға болған сүйіспеншілігіміз ешқашан өзгермейді. Мәңгілік жүрегімізде қала бермек. Осы сәтті пайдалана отырып, баршаңыздың отбасыларыңызға игілікті, ізгілікті, жақсы ниеттерді тілей отырып, ардагерлерімізге ұзақ ғұмыр, денсаулық тілеймін. Және солдаттарымыз бен офицерлерімізге табанды жұмыс атқаруын тілеймін.